Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің дәрісіміздің тақырыбы материалдық нүктелер жүйесінің динамикасы. Бүгінгі сабақ жоспары бойынша қарастырылатын сұрақтар. Бірінші, материалдық нүктелер жүйесі ішкі және сыртқы әсер күштері. Екінші сұрақ, материалдық нүктелер жүйесінің импульсы. Үшінші сұрақ, массалық центр оның қозғалысы. Төртінші сұрақ, оқшауланған материалдық нүктелер жүйесінің импульсінің сақталу заңы. Импульстің сақталу заңын қорытып шығару үшін кейбір ұғымдарды қарастырайық. Бір тұтас қарастырылатын материалдық нүктелердің жиынтығы механикалық жүйе деп аталады. Механикалық жүйенің материалдық нүктелер арасындағы өзара әсер күштері ішкі күштер деп аталады, ал жүйенің материалдық нүктелеріне сыртқы денелердің әсер ету күштері сыртқы күштер деп аталады. Сыртқы күштер әсер етпейтін денелердің механикалық жүйесі тұйық немесе оңашаланған деп аталады. Егер бізге көптеген денелерден тұратын механикалық жүйе берілсе, онда Ньютонның үшінші заңына сәйкес осы денелердің арасында әсер ететін күштер тең және қарама-қарсы бағытталады. Яғни, ішкі күштердің қосындысы 0-ге тең болады. Массалары мен жылдамдықтары сәйкес m1, m2, mn және V1, V2, Vn болатын, N денелерден тұратын механикалық жүйені қарастырамыз. F1, F2, Fn сыртқы күштердің тең әсерлі күші. Ал F1', F2', Fn' ішкі күштердің тең әсерлі күші болсын. Механикалық жүйенің N денелерінің әрқайсысы үшін Ньютонның екінші заңын жазамыз. Яғни, dmv1 тең f1' плюс f1, dm2v2 dt f2' плюс f2. Ал dmnvn dt f1' және fn-ның қосындысына тең. Механикалық жүйенің ішкі күштерінің геометриялық қосындысы Ньютонның үшінші заңы бойынша 0-ге тең болғандықтан d по dt m1v1 плюс m2v2 плюс mnv тең f1 плюс f2 плюс fn-ның қосындыларына тең болады. Ал бұл өз кезегінде dp по dt тең f1 плюс f2 плюс fn-ге тең болады. Яғни бұл теңдеулерді бірінші теңдеу деп белгілейміз. Мұндағы p тең қосынды mi vi жүйенің импульсы. Осылайша механикалық жүйе импульсының уақыт бойынша туындысы жүйеге әсер ететін сыртқы күштердің геометриялық қосындысына тең. Ал сыртқы күштер болмаған жағдайда онда жүйені тұйықталған жүйе деп қарастырамыз. Онда dp по dt, яғни dmv по dt қосындысы 0-ге тең болады. Яғни бұдан импульс тұрақты болады. Соңғы өрнек импульстің сақталу заңы болып табылады. Яғни тұйықталған жүйенің импульсы сақталады, уақыт өтуімен өзгермейді. Импульстің сақталу заңы Ньютон заңдарының салдары ретінде алынғанмен тек классикалық физика үшін ғана дұрыс емес. Эксперименттер ол микробөлшектердің тұйықталған жүйесі ішінде орындалатынын дәлелдейді. Ал бұл микробөлшектер кванттық механика заңдарына бағынады. Бұл заңның универсалдық сипаты бар. Яғни импульстің сақталу заңы табиғаттың фундаменталды заңы. Импульстің сақталу заңы кеңістіктің симметриялық қасиетінің оның бір
біркеттілігінің салдары болып табылады. Кеңістіктің біркеттілігі сонда денелердің тұйықталған жүйесінің тұтасы мен кеңістікке тасымалдағанда оның физикалық қасиеттері және қозғалыс заңдары өзгермейді. Басқаша айтқанда, инерциялық санақ жүйесінің координаталары басын таңдауға тәуелді болмайды. Бірінші теңдеуге сәйкес, егер сыртқы күштердің геометриялық қосындысы нөлге тең болса, импульс тұйықталмаған жүйеде де сақталатындығын атап көрсете аламыз. Галилей Ньютон механикасында массаның жылдамдыққа тәуелді еместігінен жүйе импульсы оның масса центрінің жылдамдығы арқылы өрнектеле алады. Жүйенің масса центрі, яғни инерция центрі деп, жүйе массасының таралуын сипаттайтын С нүктесі аталады. Оның радиус векторы R, ми R-дің көбейтінділерінің қосындысын М-ға бөлгенге тең болады. Мұнда МИ және ЛИ сәйкесінше инерция материалық нүктенің массасы мен радиус векторы. N жүйедегі материалық нүктелердің саны, ал М тең қосында МИ бұл жүйе массасы. Масса центрінің жылдамдығы ДР-дің ДТ бойынша туындысына тең болады. Олай болса, өрнекте М қосынды МИ ДИ по ДТ МГ қатынасы тең, қосынды МИ ВИ-дің МГ қатынасына тең. Ал МИ ВИ-дің көбейтінісі өз кезегінде ПИ-ді береді. Ал қосынды ПИ жүйенің П импульсы екенін, яғни П тең МВ екенін деп жазуға болады. Бұл екінші теңдеу. Яғни жүйе импульсы жүйе массасын оның масса центрінің жылдамдығына көбейтіндісіне тең. Екінді бірге қойсақ, МДВ по ДТ тең F1 плюс F2 плюс Fn береді. Бұл үшінші теңдеу. Бұдан жүйенің масса центрі, жүйенің барлық массасы жинақталған және жүйеге түсірілген барлық сыртқы күштердің геометриялық қосындысына тең күш әсер ететінін материалық нүкте сияқты қозғалады. Үшінші өрнек масса центрінің қозғалыс заңы болып саналады. Екіге сәйкес импульстың сақталу заңынан тұйықталған жүйенің масса центрінің не түзу сықты бір қалыпты қозғалатынын не қозғалмай қалатындығы шығады. Айнымалы массалы дененің қозғалыс деңгейі. Кейбір денелердің қозғалысы олардың массасының өзгеруімен қатар жүреді. Мысалы, ракета массасы отынның жануы кезінде түсетін газдардың ағып шығу салдарынан азаяды. Және тағы басқа. Ракета қозғалысы мысалында айнымалы массалы дененің қозғалысының теңдеуін қорытайық. Егер T уақыт мезетінде ракета массасы M, ал жылдамдығы V болса, ДТ уақыт өткеннен кейінгі оның массасы DM-ге азаяды да, M-DM, ал жылдамдығы V плюс DV болады. ДТ уақыт ішіндегі жүйе импульсының өзгерісі DP тең, M-DM, V плюс DV-ның көбейтінісі қосылған DM, V плюс V, минус MV-ға тең болады. Мұндағы V газдың ракетамен салыстырғандағы ағу жылдамдығы. Олай болса, DP тең, MDV плюс VDM. Бұндағы DMDV басқалармен салыстырғанда жоғары дәрежедегі аз шама. Егер жүйеге сыртқы күштер әсер етсе, P-ның орнына FDT-ні қоятын болса, онда FDT тең MDV плюс VDM-ге тең. Немесе MDV по DT тең
F минус VDM по DT. Он жақтағы екінші қосылғыш вариативтік күш деп аталады. F, егер V-ға бағыты бойынша қарама-қарсы болса, ракета үдей қозғалады. Ал егер V-мен бағыттас болса, онда ракета тежеледі. Осылайша біз айнымалы массалы дене қозғалысының теңдеуін алдық. Енді MA тең F плюс FP, екінші теңде оны алғаш қорыққан Мещерский. Ұшатын аппараттарды жасауда реактивті күштерді қолдану идеясын 1881 жылы Кибальтич айтқан. Ал Циолковский 1903 жылы статья жариялап, онда ракета қозғалысы теориясын және сұйық реактивті двигательдер теориясы негіздерін ұсынды. Бірінші теңдеуді ешқандай сыртқы күштер әсер етпейтін ракета қозғалысына қолданайық. F тең 0 деп ұйғарып, және ағып шыққан газдардың ракетамен салыстырғандағы жылдамдығы mdv по dt тең минус dm dt. Яғни, түзу сыртқы қозғалады, тұрақты деп есептейтін болса, онда mdv по dt тең минус V dm по dt аламыз. Осыдан V тең минус V интеграл dm-нің m-ге қатынасы тең минус U ln m плюс C-ға тең болады. C интегралдау тұрақтысын бастапқы шарттардан анықтаймыз. Егер бастапқы уақыт мезетінде ракета жылдамдығы 0-ге тең, ал старттық массы m0 болса, онда C V ln m0. Демек, V тең V ln m0-дің m-ге қатынасына тең болады. Бұл 4-ші теңдеу. Бұл Циолковский формуласы деп аталады. Ол, біріншіден, неғұрлым ракетаның соңғы массасы көп болса, соғұрлым ракетаның старттық массы көп болу керек. Екінші, неғұрлым газдардың ағып шығу жылдамдығы үлкен болса, соғұрлым ракетаның берілген старттық массасында соңғы массы соғұрлым көп болады. Екінші және үшінші өрнектері релятивистік емес, яғни жарықтың вакуумдағы таралу жылдамдығы мен салыстырғанда аз болатын қозғалыстар үшін алынған. Енді бүгінгі сабағымыздың бекіту сұрақтарына келетін болсақ, бірінші сұрақ – механикалық жүйе дегеніміз не? Екінші сұрақ – қандай жүйелер тұйықталған деп аталады? Үшінші сұрақ – импульстың сақталу заңының мәнісі неде? Ол қандай жүйеде орындалады? Неліктен ол табиғаттың фундаменталды заңы деп аталады? Төртінші сұрақ – импульстың сақталу заңының дұрыстығы кеңістіктің қандай қасиетімен байланысты? Бесінші сұрақ – материалдық нүктелер жүйесінің масса центрі дегеніміз не? Тұйықталған жүйенің масса центрі қалай қозғалады? Назарларыңызға рахмет!